Assalomu alaykum kanalimizning ko'ruvchilari. Tag'i bir joy bor. Marhamat ko'chasidan, ya'ni Mias kombinat Qo'jeli qalasidan, Mias kombinatdan Marhamat ko'chasidan tag'i bir joy ko'rsataman. Buning manzili ko'chaning boshida 4 etajli domlar bor, tazdan salingan. Sodan o'tib kelamizda, mana joy sotiladi. Mana tarafimizda marshrut yuritibdi. Marshrut 6-chi marshrutning konechniki. Так, айналамыз жақында салынған, қам кербіштен өрілген 10 соток дедіңіз бе? 8 соток жер майданы. Так. Газ тоқ суы жақсы. Так, мынау ішке кіре берсіміз. Гараж, мына жерге машина қойсақ болады. Ар жағында өзіміз отырсаған болады. Кең қылып салынған екен, ә? Так, қайдан басаймыз? Бұяқтан басайық, бұяқтан басаймыз ба? 11-ге 4 деген мына кіре берсіңіз. Так, бұл тарапқа келсек, кухня болған екен орталық, иә? 3-ке 3,5 шамасы. Мына тарапымызда болам сондай 3-ке 3,5 пеші бар. Так. 3-ші бөлмеде сондай екен. Бұл тарапымызда да пеш бар. 3-ке 3,5 деген бөлмелеріміз айналамыз жақында салынды дейді. Контрамарк пеш бар, газбен жанады. Так, енді гараждан арық тәрімізге қарай өтсек. Кіре берейін бе? Кірген жеріміз мынау мінекей. Коридор 2-ке 4 ремонт істеп қойған екен. Таза жағдайда есіктеріміз таздан салынған, потолоқтарымыз қадемлер қағылған. Мынаяғы 11-ге 5,5 деген зал екен. Үлкен стадион мынау. Төбелеріміз там көрттіңіз, потолоқтары нәтижесінде қапталдарына гипсокартондан борт істеген, батареяларымыз бар бұл жақта. Котел жан тұрды. Неге арқайын қонақларыңызды беймәлі күте бересіз екен. Енді 4-де бір жайымыз бар. 5,5-ға 5,5 деген квадрат кең болып салынған бір бөлмеміз. Бұның төбесі нәтижесінде басылған. Айналарымыз пластик, батареяларымыз профильден істенген, таза жағдайда беймәлім жасай бересіз келіп. Енді мына тарапымызда тағы бір бөлмеміз бар. Бұл детский бөлме. 3-ке 4 деген. Көріп тұрсаңыз, бұл тарапымызда да ремонтларымыз бар. Котел жанып тұрды жаңа айтқанымыздай. Газ тоқ суы келіп тұрды. Енді былай қарай өтсек, атыс тарапқа өтеміз. Атыс тарапқа өтсек, мінекей анадан басылап жер майданы осы жерге тиесілі. Мынау котелхана ғой, ә? Бұл котелханамыз. 8 соток жаңа айтқанымыздай терек перекілері бар екен. Кранда су бар. Майда шүйде жеген мен десеңіз, мынау атыс тарапмен көрісіміз. Так, жайдың бағасын қанша айтамыз? 220 айтамыз, келісіп беріп жібереміз. Аха, келісімді. Нақ пұлға сатамыз дейді, келістіріп, арзалау қылып беруге әрекет қылып жатқан екен. Мәнзілді видеоның басында түсіндірдім, түсінбеген сұрақтарыңызға экрандағы телефон нөмірлерден беймәлел жауап алсаңыз болады.